Сәлем достар, сіздермен бірге Жеттің көңілді арнасы. Біз бүгін картоннан қалай үй жасауға болады. Бізге керекті заттар: картон, скотч керек, бізге қалаған оракул керек, мына не қайшы керек, и канцелярский пышақ. Ал ендеше видеомызға кеттік. Ал достар, міне мен екі терезесін сызып алдым. Міне бір терезе, міне екінші терезе. Ал ендеше қиюды бастайық. Мен сіз арасында қиылады осындай. Достар, міне қиып жатырмыз. Міне қиып та болды. Қара бетімізді саламыз, болды. Ал ендеше кеттік келесіне. Достар, міне бізде де болып қалдық. Міне шамалы қалды. Ал енді бүйтеміз. Достар, енді біз міне жасап болдық терезелерін толықтай. Ал енді міне біз жаңағы мен айтып кеткендей басындай оракулдармен жасайтын боламыз. Ал ендеше кеттік. Достар, міне мен сары оракулмен жасап отырмын. Қазір мен канцелярскиймен мына терезелерін қиып тастайтын боламын. Ары жасай берейік. Мына жерден анықтайық. Достар, міне мен мына уже сары оракулды мына жерін қалған жерін қиып тастап жатырмын. Достар, міне осылай мен терезелерін алып тастап жатырмын. Міне соңғысы қалды. Достар, біз сыртын болдық. Енді біз шатырына көшетін боламыз. Ал ендеше кеттік. Достар, міне шатырымен дайындап болдым көк оракулмен. Енді ішіне безендіруге кеттік. Міне мен есігіне ұстап жатырмын. Өте тамаша болып жатыр. Өзіме ұнап жатыр. Достар, каналға тіркелмесеңіздер, тіркеліп кетіңіздер. Мен сіздерге қазір ішін көрсететін боламын. Ал ендеше кеттік. Достар, мына мен сатқан әдейі свет жоқ болғаннан кейін өстіп свет қойып қойдым. Келесіде мына жақтарға свет қоятын боламын. Міне мен терезе терезе жаққыш қойдым. Әдемілік үшін. Міне менің күтті қандай көпшіктерім бар. Міне, и потом, ойбай, долым бар. Осындай жататын көпшік долым бар. Күшті жасады. Ұнаса лайк басып, комментарий жазып, ұнады деп комментарий жазып кетіңіздер, лайкты басып кетіңіздер, қоңырашаны басып кетіңіздер. Арнаға тіркелмесеңіздер, тіркеліп кетіңіздер. Мына сіздерде осындай картон қалса, іске жаратыңыздар. Бұл өте күшті, ыңғайлы. Бұл қолжетімді баспана. Мен бұның ішінде ноутбугымды ойнап, телефонымды ойнап жатамын. Сіздермен болған Жеттің көңілді арнасы. Сау болыңыз!